Армысыздар, қадірлі көрермен, бүгін сіздердің назарларыңызға ұсынатын онлайн дәрісіміздің тақырыбы Тарбағатайдың таңбалы тастары. Тарбағатайдың таңбалы тастары Шығыс Қазақстан облысы Үржар ауданының аумағында киелі Барқытбел тауының ақберлі атанған шыңының басында орналасқан. Тау петроглифтері бірнеше шақырым аумақты алып жатыр. Ғалымдарымыздың пайымдауынша, дәл осы Тарбағатайдың таңбалы тастары біздің заманымызға дейінгі 4-3 ғасыр және 7-6 ғасырларды құрайды екен. Көлемінің үлкендігіне орай таңбалы тастардың мазмұны да әр алуан. Әсіресе ай мүйізді арқарлардың, тармақ мүйізді бұғылардың, жосын-жосын тау ешкілердің, иттер мен көк түріктердің тотемі, көк бөрілердің суреттері жиі кездеседі. Әрі үлкенді кішілі жолдар мен өзендердің суреттері де бедерленген. Біздің бабаларымыз үй орында үлкен жақпар тастарға Тарбағатайдың картасын салып, бүгінгі ұрпаққа қалдырып кеткен бе деген ойға еріксіз келесіз. Мың түрлі таңбалар, жүз түрлі белгілер бар. Әрине, бұл таңбалар мен белгілерге біздің танымымыз әлде жете қойған жоқ. Үлкен зерттеуді қажет етеді. Тарбағатайдың таңбалы тастарында ежелгі сақтардың, ғұндар мен көне түркілердің шаруашылығы, өмір мен салты, ғұрыптар мен аңшылығы көптеп бейнеленген. Бір ғажабы, Үржар өңірінде бүгінгі күнде кездеспейтін қос өркешті түйелердің де суреттері көптеп кездеседі. Біздің бабаларымыз әр ғасырда, әр дәуірде осы ақберлі биігіндегі алқапты мекен етіп, дәл осы жерді аспан астындағы көркем сурет мектеп ретінде қалыптастырған деген ойға толық негіз бар. Тарбағатайдың таңбалы тастарына бірнеше мәрте экспедициялық сапарлар жасалды. Ең соңғы сапар 2019 жылдың маусым айында жергілікті ақын мәдениеттанушы Құсмилла Нұрқасымның бастауымен құрамында Семей тарихи өлкетану музейінің директоры Қайрат Сабырбай, тарих ғылымдарының кандидаты профессор Амантай Исин, жергілікті өлкетанушы Мұхамеджан Бейсенбар, сонымен қатар ұржарлық ел тарихына қызығатын біршама азаматтардың қатысуымен экспедициялық сапар ұйымдастырылды. Бұл сапар осыменен тамамдалып қалған жоқ. Ақберлінің таңбалы тастарын зерттеу бір күннің немесе бір аптаның жұмысы емес, болашақта әлде ауқымды зерттеуді қажет етеді. Қорыта айтқан кезде Тарбағатайдың таңбалы тастары рухани жаңғыру аясындағы біздің бабаларымыздың бүгінгі ұрпаққа қалдырған аса зор байлығы, халқымыздың өлшеусіз құндылығы болып саналатындығы сөзсіз.